Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студия тізгінінде Алмат Хамид, сурдодрамада Айгүл Жұмашқызы алдымен аңдатты. Төтенше жағдайда да құрылыспен ауыл шаруашылық саласы тоқтаусыз жұмыс істеуі тиіс. Үкімет ел бойынша суармалы жер көлемін 3 миллион гектарға ұлғайтуды межелеп отыр. 137 гектар мы должны убрать почти. Жаңа қаулы жақсы жаңалық. Ертеңнен бастап, Талдықорғанда құрылыс саттар мен қосалқы бөлшектер дүкендері, СТО-лар мен ет павильондарының жұмыс істеуіне рұқсат. Мемлекеттік нысандарға құрылыс жұмыстарына рұқсат беріп отырмыз. Ол жерде санитарлық дезинфекциялық режим сақталатын болады. Отан қорғаған мен тең, президент пәрменімен әскерге уақытша шақырылғандар Асыл Арман кешенінде кешенді жұмыстарға тартылды. Бүгін осында өз еркімізбен халқымызға көмектесу үшін келіп отырмыз. Қандай қиын кезең болмасын, ел экономикасы дамылдамау тиіс. Әсіресе ауыл шаруашылық пен құрылыс саласында жұмыс кідірмеу керек. Президент пәрменімен суармалы жер көлемін 3 миллион гектарға ұлғайтып, биыл нұрлы жер бағдарламасымен 15 миллион шаршы метр тұрғын үй салу қажет. Осы мәселе төңірегінде жұмыс барысы талап пен міндет бүгін үкімет отырысында айтылды. Қазіргі жағдайдағы үкіметтің ең маңызды міндеті құрылыс қарқын ұлғайту, халықты тұрғын үймен қамту, жұмыс орындарын сақтау және жаңа жұмыс орындарын құру. Осылай деген үкімет басшысы өңірлерге нұрлы жер бағдарламасы аясында құрылыс жұмыстарын уақытылы бастауды тапсырды. Бірінші, индустрия министрлігі мен әкімдіктер жоспарлаған тұрғын үй көлемін тапсыруды және бөлінген қаражат толық игеруді қамтамасыз етсін. Құрылыс маусымы уақытында басталудың маңызы өте зор. Айта кету керек, өңірімізде нұрлы жер бағдарламасы шеңберінде 119 жобаны жүзеге асыруға 41,6 миллиард теңге қарастырылған. Оның ішінде 52 жоба тұрғын үй құрылысы. Биыл 938-де 8 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілмек. Оның ішінде 519 тұрғын үй бюджет есебінен. Селекторлық жиында облыс әкімі жауапты тұлғаларға құрылыс саласындағы бұл міндетті мерзімінде орындауды қадап айтты. Амандық Аббасұлы үкімет отырысындағы екінші мәселеге де баса мән берді. Суармалы жерлердің ирригациялық инфрақұрылымын жаңғырту бойынша нақты міндеттер жүктеді. 1 миллион гектардың ішінде 450 мың гектар у нас поливных земель. Вот 137 тысяч гектаров мы должны в оборот пустить. Хотя по новым требованиям, то что Қасым-Жомарт Кемелев сказал, 3 миллиона гектар. Придется этот объем увеличивать. Да, вот это по водохранилищам разбить. Облыс әкімі бекер айтпайды. Жыл соңына дейін 10 су шаруашылығы нысан күрделі жөндеу арқылы шамамен 20 мың гектар суармалы жерді қалпына келтіру көзделіп отыр. Жалпы су саласын жаңғырту аймақ бойынша 137-де 8 мың гектар суармалы жерді қалпына келтіруге жол ашады. Жиында үкімет басшысы Қазақстан суға тапшы елдер қатарында екенін айтты. Мәселен, бүгінге республикада 1,5 миллион гектар суармалы жер бар. Өткен жылы оған 12,3 миллиард текше метр су жұмсалыпты. Бұл елдегі тұтынатын судың 67%, ал су болса азайып барады. Сондықтан премьер-министр аграрлық салада мейлінше су үнемдеу технологиясын пайдалануды талап етті. Қабылданатын шаралар 2024 жылға қарай бүкіл су өнімдері бойынша импортты 100% алмастыруға мүмкіндік береді. Осыған орай экология, ауыл шаруашылығы министрліктері, әкімдіктер жобаларды іске асыруды тездетіп бастасын, сондай ақ қаражат тиімді игеруіне тиісінше бақылау жүргізсін. Экология, геология және табиғи ресурстар министрінің айтуынша, елде сумен қамтамасыз етуді арттыру және қалпына келтіру үшін іс басталған. Алматы, Жамбыл, Түркістан, Қызылорда және Ақтөбе облыстарында көлемі 492 мың гектар суармалы жерде тиісті жобалар іске асырылуда. Олар қаржыландыру көздеріне байланысты 4 бағытқа бөлінген. Жалпы сомасы 274 миллиард теңге болады. 2020-2022 жылдар аралығында 6785 шақырым канал, 4 су қоймасы, 4 су торабы, 239 дренаж оңғымасы және 23 мың өзге де су шаруашылық нысандары салынып, қайта жаңартылады. Бұл жұмыстар кезінде 88 мың жұмыс орны құрылады. Жазира Исаева, Абзал Нүсіпов, Жетсу телеарнасы.
Және бір жаңалық, өңірде 78 сағатта 100 орындық госпиталь ашылды. Онда медициналық диагностика, операциялық блок пен жансақтау емдеу бөлімдері бар. Бұған қоса карантин қажеттіліктеріне 300 орындық екі ғимарат пен 500 орындық шатырлы лагер дайындалды. Мұнда медқұраммен күнделікті оқу-жаттығулары жүреді. Ал әскери міндетін өтеуге уақытша шақырылған қарасайлық сарбаздар бүгін Асыл Арман кешеніндегі кешенді жұмыстарын бастап кетті. Бүгін таңғы сағат 8:00-де Асыл Арман тұрғын үй кешеніндегі сақтық шараларын бақылаушыларға тағы 35 сарбаз тыңнан келіп қосылды. Олардың құрамы күні кеше ғана ауданның әр өңірінен жиналған ерікті сержанттардан құралған. Қатаң тәртіпке қаныққан әскерилер 5-6-дан топ-топқа бөлініп міндеттеріне кірісті. Қиын кезеңде белдерін бекем буған бұл жасақтар өңірдегі ішкі істер қызметінің ауыр жүгін жеңілдетіп отыр. Алматы облысы өңірлер арасында алғашы болып әскери қызметке міндетті тұлғаларды қызметке жұмылдырды. Олар бүгінгі таңда Алматы қаласы мен Алматы облысы шекарасында және Қарасай ауданында қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етуге атсалысуда. Жалпы 78 адам қызметке шақырылды. Олардың қызметі қалыптасқан жағдайда на байланысты 3 айға дейін жалғасу мүмкін. Конечно, каждый из них имеет огромные. Әрине, олардың әрбіріне маңызды тапсырмалар жүктелді. Карантиндік қауіпсіздікті қамтамасыз етулер керек. Вирустың таралмауы үшін олардың қызметі өте маңызды. Біз күш біріктіріп осы қиындықты жеңеміз. Сондықтан қатарымызға қосылған сарбаздарға алғысымызды айтамыз. Естеріңізде болса, 22 мыңға жуық тұрғыны бар ықшамауданнан аты жаман инфекциямен жұғымданған екі адам тіркелген еді. Бүгінде мұндағы 6 және 12-ші көпқабатты тұрғын үйдегі карантин барынша күшейтілген. Ешкім кіріп шықпайды, қажетті заттарын тәртіп сақшылары залалсыздандырып жеткізіп береді. Ал аса қажетті қызмет түрлері, яғни медициналық жәрдем мен азық-түлік тасымалдайтындар ғана екі бірдей шектеу бекетіндегі қатаң тексеруден өтуге мәжбүр. Мұнда ешкімді көзден таса қылмау үшін жаңа келген сарбаздар барынша қырағылықпен жұмыстарын істеп жатыр. Біз кеше жиналып, кеше распределение болды, паротан пазвадан. Бүгін осында өз еркімізбен халқымызға көмектесу үшін келіп отырмыз. Біз де сол сәтесін халықтан көмек сұраймыз. Сендер де үйде отырып, бізге көмектесулерін сұраймыз. Бүгінде Асыл Армандағы тұрғындардың бейберекет жүріс тұрысы тыйылған. Аулалар да, балалар ойнайтын алаңқайлар да тым тырыс. Сақтансаң сақтайды демей ме? Десе де пенде жүрген жерде аздап тәртіп бұзушылық болмай тұрсын ба? Самсаған камераларға қарамастан биік қорғаннан асып, шектелген аумақтан шыққысы келетіндер де болыпты. Каждый раз камераға түсіп, бізді каждый раз мазалап жатады. Ана жерде балаларын ойнатып жүр, ана жерде тесіп қашып жатыр, ашып жатыр деген сондай мәселелер. Осындайда тәртіп сақшыларына қосымша күш қосылып, көптің қауіпсіздігін көздің қарашығындай қорғағанына тұрғындар дән риза. Большую благодарность аппарату Алматинской области. Алматы облыстық әкім аппаратына алғысымызды айтқымыз келеді. Қазір өте қиын кезеңде тұрмыз. Сақтанбай жеңіл қарауға мүлде болмайды. Сондықтан дер кезінде үлкен жауапкершілікпен біздің қауіпсіздігімізді күшейтіп жатқанына алғысымыз шексіз. Үлкен қақпаның табалдырығынан аттап шықпай сақтанып жатқан тұрғындар азық түліктен тарықпайды. Дүкендер жұмыс істеп тұр, бағада шарықтамаған. Продуктов питания рядом с территорией имеется у нас супермаркет Сабыржан, который входит в перечень состава. Азық түлікке келсек, жанымызда Сабыржан дүкені бар. Онда да барлық қауіпсіздік шаралары қарастырылған. Біз сол жерден қажетті затымызды арзан бағада аламыз. Ешқандай тапшылық жоқ. Бастысы осы жаман аурудан аман болсақ екен. Асыл Армандағы екі блокпост пен көше маңында, жалпы жаңа келгендерді қосқанда 78 ішкі істер қызметкері кірпік қақпай сақтық шараларын бақылауда ұстап тұр. Олар тәж-тажалдан құтылып, қиындық сынақты тез еңсеру үшін тұрғындар бізге сәйкесіп, үйден шықпаса деген жалғыз тілектерін айтады. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Салық төлеушілер үшін жағымды жаңалық, бірқатар азамат салық төлемдерінен босатылды. Бұл ел президентінің төтенше жағдай кезіндегі экономиканы тұрақтандыру жөніндегі одан арғы шаралар туралы жарлығының нәтижесі. Кәсіпкерлік субъектілері үшін 2020 жылдың 20 наурызынан 31 желтоқсанына дейін
мүлік салығы бойынша. Заңды тұлғалар мен жеке кәсіпкерлер үшін ірі сауда объектілері, сауда ойын сауық орталықтары, кинозалдар, театрлар, көрмелер мен дене шынықтыру сауықтыру және спорт ғимараттары бойынша 0 коэффициент белгіленген. Осындай ақ, үкімет қаулысына сәйкес 2020 жылға туризм, қоғамдық тамақтану және қонақ үй қызмет саласындағы қызмет атқаратын заңды тұлғалар мен жеке кәсіпкерлер салықтан босатылды. Бұл жеңілдікті әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларын сатушылар да көреді. Оларға салынатын қосымша құн салығы 12-8% төмендетілген. Бюджетке қарызы барлар, салық есептегін тапсырмағандар және де көп жағдайда көлік құралын төлемеген жеке тұлғалар осы атап өткен тұлғалар бойынша бұрын банкке қойылған жаңағы ұйғарымдардың бәрі кері қайтарылды. Оның негізгі мақсаты бүгінгі күнде жаңағы 42.500 теңге деңгейіндегі әлеуметтік жарналарды алу мемлекет тарапынан бөлу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сол жарналарды алу кезінде ешқандай кедергі болмас үшін. Облыстағы шектеулі режимге өзгерістер енгізілді. Бұл үшін арнайы 5-ші қаулы қабылданды. Енді Талдықорғандағы техникалық жөндеу орталығы қосалқы бөлшек және құрылыс заттарын сату дүкендері ертең сағат 8:00-ден бастап қайта жұмыстарын жалғастырады. Әрине, мұндай дүкендер саудасын тұтыну үшін тұрғын арнайы тапсырыс беру қажет. Кейін қажеттісін алу үшін ғана орталыққа барады. Тағы жергілікті халық сұранысы мен ет павильондары жұмыс істейді. Жұмыстар далада ашық ауада болады деп, сондықтан біз рұқсат беріп отырмыз, және көктемге егіс жұмыстарына, даладағы жол жөндеу жұмыстарына, мемлекеттік нысандарға құрылыс жұмыстарына рұқсат беріп отырмыз. Ол жерде жәнегі санитарлық дезинфекциялық режим сақталатын болады. Одан басқа көп сұрақ болды, мына дәріханалар, тәулік бойы істейтін жәнегі дүкендер. Бұрын шектеу болса, қазір рұқсат бердік. Егер сол дәріханалар, дүкендер бұрын тәулік бойы жұмыс істесе, сол тәулік бойы жұмыс істеуге рұқсат бар. Ұры алыстан келмейді. Қарасай ауданында азық-түлік дүкеніне ұрлыққа түскен азаматша ұсталды. Облыстық полиция департаменті қызметкерлерінің ақпарынша күдікті сауда нысанына терезе торын бұзып кірген. Ол жарма, сүт өнімдері, темекі және тағы басқа қажетті азық-түлік себетін алып шыққан. Сонымен қатар кассадағы 50.000 теңгені де қолды еткен. Дүкен иесі таңертең ұрлық жасалғанын байқап, бірден тәртіп сақшыларына хабарласып арызданған. Жедел іздестіру барысында 32 жастағы жергілікті тұрғын ұсталды. Одан ұрланған азық-түліктің бір бөлігі алынып, айғақ зат ретінде тәркіленді. Ол өз кінәсін толығымен мойындап отыр. Айта кетейік, тергеу барысында күдіктінің кәмелет жасқа толмаған екі баланы тәрбиелеп отырған ана екені анықталды. Қазір тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Айта кетейік, бұл аудан мегаполиске жақын болғандықтан кейбір азық-түлік дүкендеріндегі жұмыс уақыты шектелген. Ұсталған әйел бұрын соңды осы қылмыстық әрекеті үшін сотталып шыққан. Аталған дерек Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188-ші бабының 3-ші бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдарына тіркелді. Осы сотқа дейінгі тергеу амалдар жүргізілуде. Ал Алагөл ауданына қарасты Жыланды ауылындағы ауыл өнері қолөнер цехы медициналық маска тігуді қолға алды. Көрпе жүн өңдеумен айналысатын шағын цех осыдан 3 ай бұрын іске қосылған. Төтенше жағдайға байланысты шеберлері қорғаныш бетпердесін тігуге көшті. Тігін цехі бүгінге дейін бірнеше мың маска тігіп ауыл тұрғындарын қамтамасыз етіпті. Ауыл өнері ательесі негізінен ешкі, түйе жүнінен ұлттық үлгідегі тұрмыстық бұйымдар тігумен айналысады. Ал қазір елдегі төтенше жағдайға байланысты медициналық бетперде дайындап жатыр. Әзірленген маска түрлері де өте сапалы, таза, бәтестен жасалған. Аудандық әкімдікке де керегі сол, арнайы тапсырыс беріпті. 10.000 дана біз қазір соны тігіп жатырмыз, орындап жатырмыз. Күніне 1.000 маска шарсақ, 10-11 күнде сол тапсырысты бітіреміз. Шеберлер күніне 100 маскадан тігіп жатыр. Қолы сіпілетін қыз келіншектерде арагідік келіп көмектесіп кетеді. Ал керекті мата жіп, резинке атаулы мен демеушілер қамтып отыр. Ортақ іске атсалысқысы келетіндер көп. 2 аптадай болды бастағанымызда. 300-400 маска бетперде тіктік. Бір талай уже таратылып кетті халыққа. Алла тағала осы жаман дерттен бізді
сақтап, еліміз заман боп, халқымыз заман боп, болсын деп тілейміз енді. Жалпы Алакөл ауданында бүгінде медициналық маскадан тапшылық жоқ, сұраныс шетінен жабылып жатыр. Аудан еріктілері көп балалы және тұрмысы төмен отбасыларға 9000 дана бетперде таратқан. Алдағы уақытта тағы да үлестірмекші. Рахат Рахымжанов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Алакөл ауданынан. Шартарапқа шолу жасақ, әлемде тәжталығын бүгінгі күні 1 миллион 400 мыңға жуға адам жоқтырған дүниежүлік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індет 25299 адамның өмірін жалмаған, ал қауіпті кеселден 287699-а айығып қатарға қосылыпты. Жер жаһан бойынша мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 200-ден аса елде тіркелген, негізгісі ақш елі. Құрама штатта коронавирус жұқтырғандар саны Испаниядан асып түсті. Аспанасты елі Италия, Испания, Германия және Иран мен Францияда да ауру өршіп тұр. Италияда бұл індеттен қайтыс болғандар саны 16523, ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 472, Қырғызстанда 200-ден аса, Ресейде 7497 жағдай тіркелген. Түркияда 30217 адам коронавирус жұқтырған. Әлемді жайлаған коронавирус жануарларға да жұға бастады. Нью-Йорктегі хайуанаттар бағындағы жолбарыс вирус жұқтырды. Мамандардың айтуынша, шұбаранға індетті хайуанаттар бағының қызметкері жұқтырған. Ғалымдар індеттің жануарға төндіретін қаупы туралы айтқан болатын. Айта кетейік, бұған дейін Гонконгте 2 және Бельгияда 1 мысық коронавирус жұқтырған. Бұл 4-ші жағдай. Қытайда коронавирус белгілерін анықтайтын тесттің 25 түрі бекітілген. COVID-19 вирусын анықтайтын құрал күніне 4 миллионнан астам данамен шығарылады. Айта кетсек, тестілеу реагенттері екі санатқа бөлінген: бірі нуклеин қышқылдарын, екіншісі антиденелерді анықтауға арналған, бірақ соңғысы тек қосымша тест ретінде пайдаланылады. Яғни нуклеин қышқылдарын анықтайтын тест теріс нәтиже көрсеткенде ғана антидене сынақты қолданылады. Сондықтан аталған құрал адам ағзасына індеттің бар жоғын анықтауда негізгі құрал бола алмайды. Ол халықты жаппай тексеруге жарамсыз, тек медициналық мекемелерде ғана пайдаланылады. Ал Вануату мемлекетінде орналасқан арал тұрғындары король тропикал дауылмен күресіп жатыр. Оның күшейтілгеннен елді мекендерді су басып, байланыс үзілген. Бас синоптиктің айтуынша, бұл соңғы 5 жылдағы жойқын дауылдың бірі деп отыр. 2015 жылы бұл елге Пем циклоны соққы беріп, инфрақұрылымды бұзып, ондаған адамның өмірін қиған. Бұған дейін ел билігі коронавирустық инфекцияның бірде-бір дерегі тіркелмегеніне қарамастан төтенше жағдай жариялаған болатын. Табиғаттың тосы мінезіне орай ел үкіметі тұрғындарға үйлерінен шығып эвакуация орталықтарына жиналуға рұқсат етті. Топтаманы ғалымтар ақпараттарымен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы. Спорт жаңалықтарымен жалғастырамыз. Барыс хоккей клубының бас жаттықтырушысы Андрей Скабелка командадан кетті. Елордалық ұжымның жетекшілері Беларус команда мамандымен келісім шартты ұзарту туралы тоқтамға келе алмады. Ал 4 жыл бұрын Бразилиядағы Рио Олимпиадасы өткен стадиондар COVID-19 пандемиясына қарсы пайдаланылмақ. Спорт жаңалықтары топтамасын назарларыңызға ұсынамыз. Андрей Скабелка Барс командасын 2 жыл жаттықтырды. Оның клубпен келісімі биыл сәуірдің 30 күні аяқталады. Елордалық ұжымда қалып, жұмысты одан әрі жалғастыру үшін клуб басшылығының ұсынысынан Скабелка бас тартқан. Осылайша Барс жаңа бапкер іздейтін болды. Скабелкаға ресейлік Локомотив хоккей клубы мен башқұртстандық Салават Юлаев командасы да қызығушылық білдірген. Айта кетейік, Андрей Владимирович және оның жаттықтырушылар құрамы клубта жұмыс істеген 2 маусымда үлкен жетістіктерге жетті. Барс құрлықтық хоккей лигасында ең жақсы нәтижелер көрсетті. 2 рет Гагарин кубогының плей-офф кезеңіне шықты. Боксред порталы барлық салмақ бойынша әлемдегі үздік боксшылардың рейтингін жаңартты. Оның нәтижесі бойынша қазақстандық былғары қолғап шебері Геннадий Головкин 4-ші орынды иеленіп тұр. Орта салмақтағы IBF және IBO чемпионының еншісінде 811 ұпай бар. 1-ші орынды мексикалық Сауль Альварес сақтап қалды. Ауыр салмақтағы Тайсон Фьюри рейтингте 2-ші орынға көтерілсе, 3-ші орында американдық Эррол Спенс орналасқан. Дүниежүлік допингке қарсы агенттік ВАДА допинг ережелерін бұзғаны үшін ауыр атлетикадан Таиланд пен
Малайзия құрамаларын Токиодағы олимпиада ойындарынан қатысудан ресми түрде шеттетті. Сонымен қатар, бұл елдің зілтеміршілер қауымдастығы Халықаралық ауыр атлетика федерациясына мүшеліктен шығарылды. Айта кетейік, 2018 жылы әлем чемпионатында 9 тайландық ауыр атлет допинг сынақтарынан өте алмай қалды. Осы себепті 200 мың ақш доллары көлемінде айыппұл салынды. Малайзияның 3 спортшысы тыйым салынған препаратты пайдаланғаны үшін жазаланып отыр. Бұл шешім 2 жыл бойы күшін жоймайтын болады. 2016 жылы Рио-де-Жанейродағы олимпиада ойындарында футбол матчтары өткен стадиондар пандемияға қарсы күрес кезінде пайдаланылады. Футболдан әйелдер мен ерлер бәсекесінің финалы болған Маракана стадионы COVID-19 індетіне шалдыққандар үшін уақытша аурухана есебінде қолданылмақ. Жарыс барысында жаттығу орталығы болған Сан-Паулудағы Эстадио-де Пакаэмбуда медицина нысаны ретінде пайдаланылып жатыр. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.